Польшада білім алып немесе жұмыс бабымен жүрген қазақстандықтар 9 маусым күні номер 271-ші сайлау учаскесінде дауыс бере алады. Ол таңғы сағат 7-де Варшавадағы Қазақстан елшілігінде ашылады. Бүгінде осы сайлау орнында өз таңдауын жасауға ниет білдірген 300-дей азаматымыз тіркеліпті. Елшіміз Марғұлан Баймұхан Польшаның жетекші ақпарат құралдары өкілдеріне еліміздегі президенттік сайлауға дайындық барысы туралы баяндап берді. Польша баспасөз агенттігінде өткен брифингте дипломат үміткерлер мен олардың бағдарламаларына тоқталды. Сайлауда 1000-нан астам халықаралық байқаушы бақылайды. Олардың арасында Польша өкілдері де бар. Шетелде бұл күні 65 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Интерес в Польше досрочным президентским выборам в Казахстане. Польшада Казахстанда мерзімінен ерте өтетін президенттік сайлауға қызығушылық жоғары. Қаншама сұрақ қойғанына өздеріңіз куә болдыңыз. Ең алдымен үміткерлер мен олардың бағдарламалары туралы сұрақ қойған. Біз әрине байқаушылар саны туралы мәлімет бердік. Польша сеймі мен сенат өкілдері Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының парламенттік тобы құрамында келеді.